Бабиев Мақсат, екінші сынып оқушысы. Абай Құнанбаев. Қыс. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр, мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар. Кәрі құдаң қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген, оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарлы ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе, қар жауып мазаңды алды. Борандай бұрқ-сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым, қор қылма итке малды. Соңға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес, қайрат қыл босқа малды. Ит жегенше Қондыбай қанай жесін, құр жібер мына ант ұрған кәрі шалды.